женщина меня сегодня примет, потому что жаңа жыл демекші. Сұлу болып жүргеніміз өте жақсы болады еді. Қарным қатты ашып кетті, если честно. Вчера, кажется, толком ничего не ела. И сейчас пойду за кофеечком и куплю что-нибудь покушать. Короче, ребята, қалайсыздар? Өздеріңізді күтіп жүріңіздер және де қазіргі таңда маска тағыңыздар. Буквально жұма күнгі эфирде бізде бірнеше қатысушы ауырған еді. Енді қазір почти весь каст и еще мастера тоже болеют. Прям еще переносят все это очень тяжело, поэтому, пожалуйста, берегите себя и не болейте. У меня горло болит, я сейчас вот рассасывающие таблетки чисто. Бізді жоғалтып алған адамдар, бізге жаза алмай жатқан адамдар болса, қазір смело жаза берсеңіздер болады. Біз барлығын дұрыстадық. Платформада осындай перебой болып қалды. Біз оны жөндедік. Сондықтан да қорықпай жаза беріңіздер. Қайтадан барлық ақпаратты басынан бастап түсіндіретін боламыз. Басынан бастап консультировать ететін боламыз. Сондықтан да қорықпай жаза беріңіздер. Ақша табу кезінде осындай қиындықтар болып қалып жатады. Сондықтан да қорықпаңыздар. Мадан ақша жасап, сразу бүгін барахолкаға барып осындай жақындарыма сыйлық алдым. Жаңа жылға күшті подарок болсын деп. Кейбір украшенияны, в общем, мына украшенияны өзіме алдым. Күміс. Өйткені мынандай өте қымбат болып кетті. Мына сырған алтын қылып өзіме сыйлық жасадым. Мына сақинаны мамаға алдым. Мама әлі білмейді. Примерно мамаға 31-30 сыйлайтын болам. Қолымы маникюрға мән бермеңіздер, уақыт жоқ маникюрға баратын. В общем, осындай үлкен болсын деп, көрініп тұрсын деп, мама осындай сыйлық аламын деп шештім. Ой, жылтырап кетті ғой.